Сәлеметсіздер ме? Біздің тақырыбымыз индустрияландыру және ұжымдастыру. Тәркілеу заңды бұзу арқылы жүзеге асырылды. Ұжымдастыру байт кулактарды тәркілеуден басталды. 1927 жылы желтоқсанда болып өткен партияның 15-ші съезі ауыл шаруашылығын ұжымдастыру бағытын жариялады. Жекедегі малды қоғамдастыру нәтижесінде мал тұқымының кемдігіне жем-шөптің жетіспеуінен мал қырылды. Бұл жағдай Қазақстанда аштық қасіретін туғызды. Жалпы айтқанда 1930-1932 жылдарда барлығы 1.750.000 қазақ немесе халықтың 40% жаппай қырылды. Индустрияландыру басталысына өтетін 1925 жылы желтоқсанда 14-ші съезде қабылданды. Индустрияландыру бұл ірі өнеркәсіпті дамыту. Индустрияландыру кезінде Түрксіб темір жолы салынды. Индустрияландыру арқасында Қазақстан 1930 жылы ірі ауыл шаруашылығы